бірінші шегірткенің мәселесі басталғанда Түркістан облысына барып қайттым. Мені жұмылдырып жатырмыз, қазір бастаймыз деді. Даурық па әңгімен көтермей шулатпайық деп те қайтып кеттік. Содан екі жет өтті. Екі жет өткеннен кейін сол барған жерлердегі шаруалар қайтадан хабарласты. Алмасбек, мына жасалып жатқан жұмыстың деңгейі дұрыс емес. Тәсілдері дұрыс емес, дәрі-дәрмек жетпейді, техника жетпейді. Иә? Және де бізге мынадан кейін, шегірткеден кейін не болады? Сол туралы ешкім іштеңі айтып атқан жоқ. Жергілікті әкімшілікте осы шегірткемен күреске жүргізіп атқан инспекцияның да, және де министрліктің да бағасы осы. Мына шегіртке бүгін уже жасарын жасап, істерін істеп, болар бой, бояу сіңіп болды. Ал сіз міне бүгінгі дейін министр жаңағы рейхстагқа ту тігіп отыр ғой, шегірткелердің рейхстагына министр ту тігіп отыр, бүкіл Европада көріп отыр. Ұшып жүрген шегірткені жеңген тарихтағы тұңғыш министр Айдарбек Сапаров. Ұшып жүрген шегірткені ешкім ешқашан жеңген емес. Жеңіп міне біз қатырдық деп отыр. Жәре, жеңдің, қатырдың, ал енді ол шаруаларға ары қарай көмек. Мен білетін ауылдардағы 2 гектар, 3 гектар жерде жаңағы бақшасын бағып, отбасын асырап отырған, қарызға батып отырған шаруаларға министрдің аузынан бүгінгі күнге дейін дәп осы минутқа дейін бір ауыз сөз шыққан жоқ. Қара құрметті шаруалар, уайымдамаңыздар. Біз сіздерге келтірген бұл жұттың бір түрі. Біз сіздерге келген жаңағы зиянды өтеп береміз деп не әкімшілік айтқан жоқ, не министрдің аузынан шыққан жоқ. Хатя осы министр Сапаров осыдан 2 ай бұрын ережені өзі қабылдады. Министр Сапаровтың ережесі осындай төтенше жағдайларға байланысты қандай көмектер қалай жасалу керек деген. Сол ережесіне сай бүгін ауыл шаруашылығы министрлігі жаңағы суда болған байланыстағы сияқты, я бұл да жұттың бір түрі ғой, я көмектерді бастады ма? Бастаған жоқ. Актілер бар ма? Нақты келтірілген зиян туралы біз сіздермен бірде бір ақпарат алған жоқпыз. Шығынға батқан диқандарға қайтпек керек. Оларға өтемақы ондай ештеңе берілмей ме? Ондай қарастырмаған. Енді бұл кісілер өзіміздің жергілікті атқарушы орган бар. Сөйлеуге барып шағымданса болады. Бірақ өтемақыға үміттене ала ма? Ойыңыз дұрыс емес. Жағы беріп тұрған комментарийіңіз дұрыс емес. Ауыл шаруашылығы министрлігінің төтенше жағдайларға байланысты ережесінде көрсеткен. Төтенше жағдай болған кезде үкімет өз тарапынан шаруаларды толық компенсация жасайды. Шегіртке бұл жұт. Иә? Бұл жұтта болған жағдайға байланысты көмегін жасау керек. Жаңа ағамыз дұрыс айтып отыр. Киік басқанда да біз қатырамыз деді. 2-3 министрліктің жиналысы өтті. Бір тиын берген жоқ. Міне қазір шегіртке де отап жатыр. Алмасбек мырза, енді ол үшін төтенше жағдай жариялау керек шығар. Әрине, ол үшін төтенше жағдай жариялау керек. Әзірге жарияланған жоқ бізде. Жариялаған жоқ. Қандай қаражат бөліп отыр? 8 миллиард қаражатты не үшін бөліп отыр? Егер бұл төтенше жағдай болмаса. Қандай жағдайда жарияланады төтенше жағдай? Біріншіден білейік. Бұл кісі мысалы қай ауданда хабарласып отыр. Біздің мамандар барсын, көрсін, жай ғана сөз болмасын. Жай ғана бұл жерде біреу айтты деп болмайды ғой. Барсын, көрсін мамандар. Мен телефонын жазып алайын ақпаратын. Сөйтіп барып сөйлессін бұл кісімен. Қай жерде болған жағдай? Жалпылама енді сөзбен былай болды, былай болды деген әңгіме болмайды оның. Сөйлескен сонда мынау төтенше жағдай емес па сіздің ойыңызша? Жоқ, тұра тұрсаңызшы. Жоқ, сұрау, сөйлескенде не өзгереді? Үміттене ала ма өтемақыға, не істей алады? Бір қандай үміт бере аласыздар ма? Үміт бізде қарастырылмаған. Жалпы мен өзім өз басым айтайын, қарастырылмаған. Жергілікті атқарушы. Инспекцияны айтып отыр. Жалпы. Инспекцияны айтып отырмын. Одан кейін қарастырылмаған, одан кейін жергілікті атқарушы орган бар сол жердегі. Сөйлеуге өтінішпен бара алады бұл кісілер.